Астанада мүмкіндігі шектеулі балалар арасында Жылзай республикалық спартакиадасы жалауын желбіретті. Байрақты бәсекеге 16 қаладан 411-ге жуық жеткіншек келді. Олар өз аймақтарында өткен іріктеу сындарынан іркілмей өткен спортшылар. Енді жас өрендер 3 күн бойы өз араларында мықтыларын анықтап спорттың 5 түрі бойынша жарысатын болады. Ал оқ бойы оза шауып жеңіске жеткен құрамалар бағалы сыйлықтармен марапатталмақ. Спорт бес түріне қатысады. Мини-футбол, волейбол, голбол дейміз. Ол жана осы балалар осы голболдың бірінші рет Астанада республика бойынша бірінші рет өткізіп жатыр. Осындай мүмкіндік шектеулі балаларға бірінші рет өткізіп жатыр. Настольный теннис және бесік бес тас и асық ату. Мен Петропавл қаласынан келдім. Бұл жарысқа алғаш рет қатысқалы отырмын. Ендігі үмітім жеңіске жету. Ол үшін жатпай тұрмай дайындалдық.